Сәлеметсіңдер ме балалар? 3-ші сынып қазақ тілі пәні 26-шы сабақ. 27-ші жаттығу мәтінді оқы. Сөзді және басқа дыбыстарды кез келген қашықтыққа жеткізу үшін америкалық профессор Белл 1876 жылы телефонды ойлап тапты. Тиісті адамыңмен сөйлесу үшін байланыс желісінің екі басында да әрі телефон, әрі микрофон болуы шарт. Микрофон мен телефонды біріктіретін құрылғыны микротелефон деп атайды. Кәдімгі телефон трубкасы деп жүргеніміз осы. Ол телефон аппаратымен сым арқылы жалғастырылған. Мәтін «Ол кім? Бұл не?» кітабынан алынған. Ал енді балалар мәтін мазмұны бойынша берілген тапсырмаларды орындайық. Мәтін не туралы? Мәтін телефонның пайда болуы туралы, балалар? Телефоннан басқа қандай байланыс құралдарын білесің? Телефоннан басқа байланыс құралдары мысалы пошта бар, хат, сәлемдеме жіберуге арналған көне, бірақ маңызды байланыс түрі. Және де радио, теледидар, бұлар жаңалықтар мен хабарламаларды жеткізетін бұқаралық байланыс құралдары, және де компьютер, мысалы интернетке қосылып электронды пошта және түрлі мессенджерлер арқылы байланысуға мүмкіндік береді. Және де мысалы факс бар, құжаттарды телефон желісі арқылы жіберуге арналған құрал. Және байланыс құралдарына рацияны айтуымызға болады. Келесі мәтіннен Ф дыбысы бар сөздерді тап. Балалар, мәтіндегі Ф дыбысы бар сөздер профессор, телефон, микрофон, микротелефон деген сөздер. Досыңа қоғамдық орында ұялы телефонды пайдалану ережесі бойынша нұсқаулық дайында. Қоғамдық орында ұялы телефонды пайдалану ережесі бойынша нұсқаулық. Телефонның дыбысын басып немесе үнсіз режимге қой. Қатты дауыстап сөйлеспе. Видео немесе музыка көретін болсаң, міндетті түрде құлаққап пайдалан. Сөйлесу қажет болса, тыныш әрі адамдар аз жерге барып сөйлес. Яғни балалар, көпшілік ортада телефонды қалай болса солай пайдалана беруге болмайды, 28-ші жаттығу көмніккенің орнына тиісті сөзді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Керекті сөздер микрофон, фабрикасында, Фарида, фарфор деген сөздер. Фарида Алматы кілем фабрикасында істейді. Анам фарфор шайнекті күтіп ұстайды. Микрофон алдында сөйлеп тұрған құрала екен деп балалар, көмніктенің орнына тиісті сөздерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жазамыз. Ф әрпі бар сөздердің мағынасына назар аудар. Балалар, Ф әрпі бар сөздер Фарида, фабрика, фарфор және микрофон сөздері. Фарида бұл адамның есімі. Фабрика өндіріс орны, ал фарфор дегеніміз бұл әртүрлі зат жасауға арналған материал. Микрофон дегеніміз дыбысты қатты естіртетін құрал. Фарфордан қандай бұйымдар жасалатынын дереккөздерден біліп ал. Балалар, фарфордан ыдыс-аяқ, зертханалық шыны ыдыстар, қолөнер бұйымдары жасалады. 29-ші жаттығу шығармашылық үзіліс. Сиқырлы телефон ойынын ойнайық. Келесі сөз алдыңғы сөздің соңғы дыбысынан басталсын, және сөздің құрамында Ф дыбысы болатын болсын. Үлгі шкаф. Яғни балалар, Ф дыбысына аяқталып тұр. Келесі сөз Ф әрпінен басталу керек. Онда фломастер десек болады. Р әрпіне аяқталды. Яғни келесі сөз Р әрпінен басталатын және құрамында Ф дыбысы болу керек. Риф десек болады. Ф дыбысына аяқталды. Яғни келесі сөз фото десек болады. О дыбысына аяқталды. Келесі сөзді офицер десек болады. Сол сияқты тағы бір нұсқа шкаф, формула, афиша, Африка. Тағы да бір нұсқа шкаф, футбол, лифт, трафик, кафе десек болады. 30-шы жаттығу ребусты шеш. Ф әрпі. Келесі жираф сөзінде бірінші әріпті және соңғы екі әріпті алып тастаймыз, сонда И, Р әріптері қалады. Келесі алма сөзінен алғашқы екі әріпті алып тастаймыз, сонда М, А әріптері қалады. Демек, ребустың шешуі фирма екен. Ал енді ребустың шешуіндегі сөзді қатыстырып сөйлем құра дейді.
Олай болса, балалар, фирма сөзіне сөйлем құрайық. Менің ағам үлкен құрылыс фирмасында жұмыс істейді. Бұл фирма жоғары сапалы жиһаз шығарады. Біздің мектепке демеушілік көрсеткен фирмаға алғыс білдіреміз. Әкем өз фирмасын бірнеше жыл бұрын ашқан деген сияқты балалар. Фирма сөзін қатыстырып бірнеше сөйлем құрап көрсеттім. Ал сендер осы үлгіге қарап басқа да сөйлем құрап көрулеріңе болады. Мінекей балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сендерге барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, келесі жаңа сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңдар. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.